отбасы жігіттер, қыздар әсіресе жігіт таңдаған кезде өкінішке орай біз телефонның нөміріне, үстінде киіміне, ал қалтасындағы ақшасына немесе күлдіргеніне жаңағы прангты көрсетіп приколды лақтырғанына емес. Біз оның ар жағына қарауымыз керек. Біз көбінде подружкамызбен ақылдасамыз, біз көбінде интернетте бір-бірімізге жіберген сообщениемізге мәз болып отырамыз. А шынтуайтында бір жігіт саған серьезный көңіл бөлді ма, әкеңмен, ағаңмен ақылдасуың керек. Анаңмен ақылдасуың керек. Үлкендердің тәжірибесіне сүйену керек. Себеп үлкеннің тәжірибесіне сүйенбегендіктен қаншама қыздар аборт болып жатыр, уже қанша жігітпен жүрген есінде жоқ, қаншама тағдырлар қазір аяққа тапталып жатыр. Қазақ айтады, ауруын жасырған өледі дейді. Біз осы нәрселерден қорытынды шығармайынша, отбасы деген сөзді айтуға да ақымыз жоқ. Отбасы деген ол құнды дүние. Отбасы деген нәрсе ол үлкен дайындықты қажет етеді. Отбасы деген ол жауапкершілік. Сен жігіт боп бір қызды үйіңе алып келгеннен кейін сен оны тәрбиелеуің керек, әке шешесінен жетпеген тәрбиені беруің керек, еркелетуің керек, мәпелеуің керек, бала туғызуың керек, асырауың керек, елден кенде қылмай ол ең мықты жігітке шыққан екен ғой деп арқасын тауға сүйегендей боп жігіт жүру керек. Себебі әйелдің бақыттылығын қайдан білесің? Қыз кезінде қандай құлпырып күйеуге шыққан болса, келіншек кезінде келісті, әже болғанда да әдемі болып тұрса, әй, мықты жігітке шыққан екен ғой дейсің. Ал қазір қыз кезінде құлпырып кеп шығады да, аз уақыттан кейін тоздырып жібереді, жүйкесін жұңғып жібереді, ол жігіттің жеткізген жетістігі сол ма сонда? Қазақ айтады, мықты қыз, мықты келіншек жігіттің есіктегі басын төрге сүйрейді дейді. Жаман келіншек төрдегі басын есікке сүйрейді дейді. Мүмкін сіздің шыққан жігітіңіз бір олимпиада чемпионы емес шығар, олигархтың баласы емес шығар, министрдің ұлы емес шығар. Бір орташа ғана жігітке тұрмысқа шықсаңыз, егер сіз жақсы келіншек болсаңыз, орташа жігітті жоғарғы деңгейдегі жігітке жеткізе аласыз. Өйткені әйелдің мотивациясындай, әйелдің берген поддержкасындай дүниеде поддержка жоқ. Үйден шығып баратқан кезде елпілдеп, аяғын сүртіп, киімін кигізіп, жаным жолың болсын, күтем, кешке не тамақ жасап қояйын, маған қандай өтінішің бар, не істеп қояйын десең, сол жігіт үйден шыққанда тау қопаратындай болып шығады. Жұмыстағы қанша стресстерменен әртүрлі нәрселерге бой бермей кешке алдынан күтіп алып, как будто сол үшін өмір сүріп жатқандай бейне көрсете алсаң, жай бір екі иығын салбырап жүрген жігіттің өзі бір айдан кейін бүйтіп қалғанын көресің. Ал енді сен не анау болмады, ана жаққа бармадық, ананы алмадық, осы сенікі не деп шұқи берсең, шұқи берсең, бүйтіп жүрген жігіт біразден кейін екі иығы салбырайды, біразден кейін сөзі кетеді, біразден қойнынан бөзі кетіп, ең соңында далбасалап далада қалады. Сондықтан, керемет келіншек дейді, өзінің жігітін патша сияқты күтеді да, өзі патшаның қатыны болып өмір сүреді дейді. Ал енді болмайтын әйел өзінің күйеуін құл сияқты қылып издеваться етеді да, өзі құлдың қатыны болуға риза болып жүреді дейді. Сондықтан сіздерге тілейтінім, үйленсеңіздер текті жігітке, келісті жігітке, ертең сөз әдемі емес, тегі әдемі, сенімі әдемі, рухы әдемі, жан дүниесінде парасаты бар, достары сенімді, әке шешесі тәрбиелі жігітке қарап қойсаңыз оқасы жоқ.